бірінші тамыздан 2026 31-ші жылғы отыз 31 бірінші дейін Қырғыстанда энергетика секторында төтенше жағдай режимі енгізілді өткен аптада қырғызстан президенті садыр жапаров осындай жарлыққа қол қойды елдегі төтенше жағдай режимі объективті себептері бойынша енуде көптеген жылдар бойы қырғызстан энергетика саласында атап айтқанда электр энергиясы тапшылығының өсуі және өндіруші қуаттардың төмендеуі проблемаларына тап болды елде қыс мезгілінде оның жеткіліксіз өндірілуіне және газ жаз мезгілінде сұраныстың артуынан электр энергиясының жетіспеушілігі туындайды